Қайырлы кеш, құрметті көпшілік. Қоршаған ортаға жанашыр жандар 17 сәуір күні, жексенбі күні, яғни Алматы қаласында «Жасыл желек бізге керек» атты шараны ұйымдастырып жатыр. Шараның негізгі мақсаты 50, егер жағдай келіп жатса, 100 жеміс ағашын арнайы орынға отырғызу. Қазірдің өзінде 20 көшеттің қаржысы жиналып тұр. Бір көшеттің бағасы 1500 теңге. Егер де қосыламын дейтін болсаңыз, көмектесемін дейтін болсаңыз, арнайы белгіленген орынға шақырамыз. Егер де мен жырақтамын, өзге өлкедемін, қолым тимейді десеңіз, онда қалаған көшетіңіздің қаржысын аудару арқылы сіз қоршаған ортаға жасылдандыруға үлесіңіз қосқан болып саналасыз. Егер де еккен көшеттеріңіз өсіп өніп, оны адамдар не құстар жеп тояттап жатса, керемет емес пе? Оның үстіне Рамазан айында бір көшет еккеніңіз 700 көшет еккен болып саналуы әбден мүмкін.